Аса қадірменді спорт сүйер қауым, Алаш Прайд 73 жылға суда. Және де 5-ші жұптағы жауынгерлерді октагонға шақырамыз. Көкбұрышқа Өзбекстаннан келген Сумнат Тангировты шақырамыз. Manelim elatim oyaginidagi go'zal axloq degan libosi bor millatim qo'lini ko'ksiga doim bosgan o'zbekim manelim g'ururim jonim fido bo'lsin agar u meni kamida xardim salomatligi bor oqibatda oxiratdagi damodam xotirjam o'zbekim mani millatim donishman devonxonam minnatdorman shukr qilarim bor kechayu kunduz. Ал енді октагонның қызыл ұшына Қырғыз елінен келген жауынгерді шақырамыз. Бектен Женбеков. Ал енді жауынгерлерді таныстыру өтейін. Бірінші октагонның көк бұрышындағы жауынгер, оның жасы 29-да, оның бойы 185 сантиметр, оның салмағы 84 келі, оның жеке рекорды 4 кездесуде жеңіске жетіп, біреуінде жеңілген болатынын. Ол әмбебап қоян қолтық ұрысымен греплингтен Өзбекстанның чемпионы Самарқанд Азиан Вольфс клубының өкілі Сумнат Азиаский Лев Тангиров. Ал енді октагонның қызыл бұрышындағы жауынгер, оның жасы 28-де, оның бойы 180 сантиметр, оның салмағы 84 келі, оның жеке рекорды кәсіби октагонда 5 кездесуді өткізіп, 5-өнде де жеңіске жеткен ол әскери самбадан спорт шебері Ош Қырғызстан Бектен Дики Женбеков Қырғызстан. Thank you.
Құрметті ханымдар мен мырзалар, бұл жекпе-жекте бірінші раундтың 4-ші минуты мен 48-ші секундында техникалық нокаутпен жеңіске жеткен Бектен Дики Жээнбеков, Қырғызстан.